Сәлем, достар! Сіздер Достар, бүгін біз мектепке дайындықтың екінші частын түсіріп жатырмыз. Мына жақта Райко. Райко, бері қарасай. Сәлем десе. Біз бұл жолы Қазына катилар үшеуміз келдік. Бұл жолы біз өткен жолы алмадық Рахма Плазадан, иә, дәптер, ручка, сондай майда шүйде заттар алған жоқпыз. Соны алуға келдік. Сол үшін қазір уже біз келсек, уже базарға келсек, обед болып қалыпты. Сонымен біз обед ішіп жатырмық, иә. Райко, бері қарасай. Достар, мен өзіме самса заказ бердім. Ал анашым екеуі шашлык заказ берді. И бізде компот, компот. 0,5 компот десек, осындай ғана кетіп жатты. Ас болсын бізге. Ас болсын, достар. Қазір мамам мен Райнаның шашлык жегенде түсіретін боламын. Телепорт жасай салайық. Ал, достар, біз үйге келіп қойдық. Базарда түсіре алмадық, өйткені адам көп болды, иә, Қазына, иә. Сол үшін біз үйге келдік. Міне, Қазынаның, ал Қазына таныстыра береді. Мындай фломастер алдым, чтобы фотосурет. Сондайға бейнелеуге керек болды. Сондай 12 штук сурет. Осындай алдық біз, достар, қараңыздаршы, қандай күшті. Осындай енді суреттерін бояйтын болады. Потом күнделік алдым. Маған өзіме керек күнделік. Я Сосын? Такимізде цветной картон алдым. Картон и андай чұқа И түрін алдық қой. Ну, бумага. Иә, осы екеуін алдық. Цветная. Күшті екен, иә. Иә. И Сосын потом менде осындай пенал, кітап сияқты, мына бетінде Ашып көрсетейік. Сырмасы бар, мынаны бүйтіп ашыңыздар. Бірінде клей тұрады, ручкаларым тұрады және Ашы, де ашы, көрмей отырмын. Ручкаларым тұрады және де осындай өшіргішім тұрады. Ой, Вау, шырақшым қандай тұрады. керемет, күшті екен, достар, қараңыздаршы, қандай әдемі. Маған да ұнады осы ше. Иә. Сосын Одан и кейін мынандай мынандай келесі сурет дәптер алдық, иә, осындай Мына 40 менде келесі беті бар ғой. 40 парағы бар осының. Міне. Келесінде. А, келесі бет бар ма әлі? Иә. Келесінде ашсақ, бұл жерде менде қаламдар тұрады. Вау. Розовый бөлек әлем болып қалды. Мен Розовый жақсы сыймай көретін қалды ма? цвет. Бөлек әлем. Мә, достар, күшті екен. Еще мынандай өшіргішмен, иә, қалам кәдімгідей Орео, өшіреміз. Орео өшіргіш. И ол не, ол Орео? Орео өшіргіш қой. Өшіргіш па? Иә. Мә, мен Орео печенье екен деп қалдым ғой. Маша. Вау, күшті екен. Бәрін өзі, Қазынаның өзі таңдады, иә, Қазына, иә. Темірлан мен Раянанікі мен өзім таңдадым, Қазына өзінікін таңдады. Иә, одан кейін менде осындай альбом 40 бет, чтобы мен суреттерді салғанды жақсы көремін, сол үшін. Сосын Иә, менде математика, общий дәптерде болсын дедім, бесеуін алдым. Осындай 36 бет, 48 беттен осындай Қазақ, I love Казахстан алдым. Одан кейін осындай Баба Яга, 96 бет болады бұл үшеуі. Сосын мини осындай алдым. И қала. Ой, Яга. Күшті екен дәптерлер, әдемі. Және мынау математика дәптер и жазу дәптер, иә. Осындай. И Осындай бізде дәптер. Қазынаға өзіне қатты ұнаған бізде сумка. А, Қазынаның сумкасы маған да өте қатты ұнады, күшті, качествосы да күшті, бағасы да күшті, Қазына, иә. Иә. Ұнады. Осымен енді сабақты жақсы оқыңдар енді осы сумкамен. Ну, иә. Сабақты тек 5-ке оқы, Қазико. Болды, осындай. Өзі таңдады бәрін, Қазынаның өзі таңдады, иә, Қазына. Ал енді біз Райкоштікін көрейік онда. Райкош. Райкош. Кән, вот бізде Райкоштың сумкашы. Куроми ма, қандай? Кур, бар. Қандай болады? Көбелегі Уа, бар. Көбелек, принцесса дейді ғой. Еще ана жер жанады екен, көрсетші жанатын жер. Уа, достар, қараңыздаршы, қандай күшті. Ай, брелогмен. Иә, сумкасын бірақ өзі таңдады, иә, Райко, иә? Иә. Өзі таңдады біздің Райкош, күшті екен. Ал ішін ашып көрсет енді бізге. Нажым. Достарымызға көрсетейік та ішін ашып. Қажы. Вау, Райкоштың пеналы қандай, мә, Куроми екен ғой. Қазір, Райкош, кән, ішін ашып көрсетейік, ішін ашып көрейік та. Вау, кән, қаламдары бар екен Райкоштың. Вау, АСМР болып кетті ғой Райкоштың. Кән, тағы да не бар ішінде? Бұл жерінде бізде қолмен қалам. Енді ең күшті жағын көрсетейін ба? Көрсетші. Вау, бұл жақта не бар? Ручка. Мама, қараңызшы, мына жерде клей розовый, мына жерде өшіргіші бар. Вау. Мындай коробка. Еще қалам шығарғышы. Астынан өшіреді астынан. Күшті екен. На, Тимур, мағанікі. Тимоштікі ол, иә. На. Күшті екен, құтты болсын, Райкош. Әдемі екен. Бізде одан кейін Вау. мындай. Сурет салатын ба? Иә. Альбом. Қағаз, Концертін көрсетші. Вау, Райкоштың өзіне ұқсайды екен нағыз. А, тағы да қандай не бар? Дәптер. Дәптер. И осындай Түрлі түсті қағаз, иә? түрлі түсті қағаз маған ұқсайды тоже. Сосын Мына жерде бұл не? Пластилин. Пластилин атын ұмытып қалдым. Достар, мен байқап алғаным, қараңыздар, екеуі бірдей ғой. Ұқсайды екен, иә? Иә. Мәссаған, Райкош. Ұқсайтындарды қалай тапқансың, а? Мынандай қалам. И дәптер, иә? Күшті екен. Бітті. Райынан қараңыздар. Райкош. Мына жерде қара қалам бар. Да, пеналдан, ол пенал. Күшті екен, Райкоштың сумкасы андай, чемодан сияқты, иә? Тимурым. Күшті екен сумкасы. Қолтық оғамау деген ғой. Қарасаңыздар. Енді беті көп қой. Қараңыз. Мында кітабын іліп қоясың. Міне, қара, бұны мен бағырды мынаны іліп қойғанмын былай. Күшті екен. Ана қайшы, пайшы бәрі үйде бар. Былтыр ағамыз, иә? Қазына, иә? Ондайдың бәрі үйде бар. Линейка, қайшы, тағы не бар, Қазына? Бәрі бар еді ғой үйде. Ондайларды алған жоқпыз. Ең керек керек нәрселерді алдық. Ана жақта нелер бар еще? Кітап қап, дәптер қап. Мына қараса, чемодан сияқты Райкоштікі. Мына қалай тұр бұлар? Үсті ма? Темірлан кірген, қайсы? Қазына? Темірланкін көрсетсең. Темандікі. Достар, Теманда бәрі бар. Иә, дәптер. Теманда қалам бар, сумка бар, вообще күшті біздікі болса. Көп зат алдық. Чемодан Ручка. көрсетейін. Бізде осындай не алдық та? Осындай. Математика дәптерге алдық. Мен осындай. Такие, такие жазу қайда? Ай, дәптерлерді көрсетпей ақ қойшы бет. Дәптер. Бет көрсетсей, міне. Міне, күнделік Темірланға да. Күнделік. И потом пластилин. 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 И өшіргіш. Аха. Сосын И потом осындай Клей. И түрлі цветная түсті. Бумага. И потом альбом. Ва, бұған да 40 парақтық алдық. Темірланға осындай машинасы бар, ұнатады ғой. Осындай Ең соңғы алды. Бізде осындай не, Азия, иә, ручка, мынаны әкел, мен түскенге бар. Бұл Темандікі челебек болып. Ойбай. Қалам шығарғыш. Алып қоясың. Райк, Азик алып алыпты еще. Е? Азия, сен ана Зояңды алсайшы. Осымен біздің мектепке дайындықтың екінші часы осымен аяқталды. Ал, достар, біздің алған заттарымызды бағалап кетіңіздер. Видеоны лайктай алмаймыз, тіркелуді де ұмытпаймыз. Ал, всем бай-бай!